Ирандағы ланкестік әрекет құрбандарының саны 13 адамға жетті. Сондай-ақ 43 адамның жапа шеккені белгілі. Айта кеткен жөн, кеше ел астанасы Тегеранда қос шабуыл жасалған болатын. Хомейни имам кесенесіне басып кірген екі ланкестің бірі өзін-өзі жарып жіберген. Қарулы қақтығыс кезінде күшті құрылым өкілдері екіншісінің көзін жойды. Тағы 4 қаскөй парламент ғимаратында ат шашқан. Арнайы қызмет өкілдері үшеуін жер жастандырды, ал біреуі өзін-өзі жарып жіберген. Қос қан төгісті де Ирак пен Левант ланкестік тобы мойындады. Осы ретте Біріккен ұлттар ұйымы бұл шабуылдарды қатаң сынға алып отыр. Біріккен ұлттар ұйымы Тегерандағы шабуылдарды сынға алады. Біз Иран билігімен қаза болғандардың жақындарына қайғыра көңіл айтамыз. Бұл қастандық үшін жауаптылар жазаға тартылады деген сенім білдіріп отырмыз. Осы ретте ланкестікке қарсы тұру үшін барлық мемлекеттер жұмыла әрекет етуі тиіс.